Құрметті серіктестер, мен бұл видео арқылы сіздерге жеке тауар айналымын, яғни орысша айтқанда ЛТО дейміз, личный товарооборот, соны қалай жасау керегін осы видео арқылы үйретемін. Жеке тауар айналымы, яғни ол не? Біз компаниямен серіктеспіз, білесіздер, Oriflame компаниясымен біздің жоба престиж, яғни серіктеспіз. Біз компаниямен қандай келісімшартқа тұрдық? Біз компанияға клиент тауып береміз. Компания бізге сол клиент тауып бергеннен сауда жүреді, сол сауданың белгілі бір жасап берген сауданың процентін бізге қайтарады. Сондықтан компания не дейді? Компанияда ішкі валюта бар, бір балл, яғни балл жүйесі бар. Біздің теңгемен қарайтын болсақ, 172 теңгеге келеді. Себебі 67 мемлекетте танымал, сондықтан компания ішкі валюта енгізген, барлық мемлекетте ешкім ақысын жемей, ровно бәріне дұрыс төлеу үшін. Енді біздің теңгемен қарайтын болсақ, яғни 25 балға компания не дейді? 25 балл 3 бағытты ұсынады. Бірінші актив программасы, сіз тек қана 25 балға өзіңізге керекті заттарды алып тұрсаңыз болды дейді. Екінші, ол 100 баллдық программа, ол старт бағдарламасы, ол және үшінші 150 балл жасау, яғни бұл бизнес серіктес болу. Яғни бизнес серіктес болған адамдар барлықтарыңыз мына компаниямен 150 баллды жасауға тиіссіздер. Себебі егер 150 балл жасалмаса, компания белгілі бір сыйақы бонустарды бірден бермейді, соны міндетті түрде мен айтуым керек. Яғни бұл программаны таңдасаңыз, ешқандай бонус, программа, подарок ештеңе болмайды. Ал мына бағдарламаны таңдасаңыз, сізде подаркада, бонуста, премияда, шетелге саяхатта бәрде болады. Сонымен 150 баллды қалай жасауға болады? Бір адамдарға ол бір өте бір қиын жағдай сияқты көрінеді. Мысалы, міне 150 баллды қалай жасауға болады? Міне жеке тауар айналымын 150 балл примерно где-то бір 30 мың теңгеге келеді, біздің теңгемен қарайтын болсақ, яғни доллармен шақсақ 100 доллардың айналасында. Ол барлық затты өзіңізге ал деп жатқан жоқ компания. Мысалы, мен өзімнің мысалымнан айтайын. Бұрын біз жеке тауар айналым, оны біз мен қалай жасаймын деген сияқты бір түсініксіз сұрақ қояды. Дұрыс қой, енді көбіне түсінбейді, біз оны бәрі магазиннен бұрын алып жүрдік. Мысалы, біз міне жеке тауар айналым, біз мысалы кез келген дүкеннен, магазиннен заттарды, керекті нәрселерді алып жүрдік. Соны не істеу керек? Мына осы әрекетті интернет магазинге сізге личный кабинет ашып беріп, жеке өзіңіздің кабинетіңіз арқылы скидкамен, бонуспен алып тұрасыз. Яғни бұрын біз не нәрселерді алып жүрдік міне? Ол не? Сабын, күнделікті, мысалы күнделікті мына бұрын магазин алып жүрген заттарымыз: шампунь, шашты тазартады, сосын обязательно кондиционер керек. Неге? Себебі кірдің бәрін тазалау үшін. Гель для душа, мысалы, ваннада тағы не нәрсе, зубная паста, мысалы. Бұрын кез келген магазиннен алатын едік, Oriflameмен серіктес болмағанға дейін. Бірақ мен компанияға келгеннен кейін, өзім химик болғаннан кейін, натуральный, табиғи таза нәрсені түсінгеннен кейін, качестволарының барлығы, сапасының бәрі керемет болғаннан кейін, мен интернет магазинге көшіп, осы заттарды бұрын мына жақтан алып жүрген едім ғой. Соны тек қана енді өзімнің личный кабинетім арқылы зато скидкамен, подаркамен барлығын аламын. Сонда осы өзіме керек заттар және көрсеткім келеді. Мынау мен өзімнің сумкамда, косметичкамда жүретін өзімнің әдемілікке керекті заттарым. Бұрын мен мысалы магазиннен алатын едім. Өзімнің туш, өзім жақсы көретін өзімнің туш. Обожаю, керемет, Джорданидың как раз осылар скидкада, каталогта, туалетный водада, қолдың кремі, білесіздер, бізде неше түрлі кремдер, тоналка, тень, барлық нәрсе менде Oriflame, даже бижутерияға дейін Oriflame. Бізде және сонымен қатар, осы мысалы күнделікті заттар барлығын тек қана осы жерден алам. Сонда мысалы менде мынау где-то бір үйге алатын зат где-то 30 балға шығуы мүмкін. Ал қалған 150 балдың мысалы 30 балын алсаң, 120 балға не қалды? Вэлнс витаминдерін аламыз. Отбасымызбен ішеміз, денсаулыққа керекті витаминдердің барлығы, ол где-то мысалы вэлнс алдым, 40 балл, тағы да мысалы үйде мамам бар вэлнс ішеді, тағы да күнделікті мысалы духи бір нәрселер бітіп қалады, сол кезде менде барлығы 150 балға шығады. Сонда мен үшін керек, біздің отбасымызбен 40 мың теңгеге сауда жасаймыз. Бұрын соны магазиннен алатын едік, бірақ магазиннен алған кезде ешқандай скидкада, ештеңеде болмайтын еді. Неге интернет магазиннен алған тиімді, неге именно Oriflameмен алған тиімді? Себебі мына жерде ең басты нәрсе бренд. Білесіздер, компания қандай? Шведтікі, Европанікі, танымал Европанікі. Европа ол анау емес, ол білесіздер, стандарт, качество, ең главный сосын натуральность. Сондықтан барлықтарыңызды осылай өздеріңіз интернет магазин арқылы алып 150 балдарыңызды жасап отырып скидка бонус